Тазалық денсаулық негізі демекші, сәуірдің 6-сынан бастап аймағымызда көктемгі жалпы қаладық сенбілік айлығы басталады. Айлық шеңберінде әр жұма сайын қаламыздың білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет және спорт өзге де салалардың өкілдері, одан бөлек ірі кәсіпорындар мен жеке меншік иелері, жалпы әрбір қала тұрғыны өздеріне тиесілі аумақтарды күл-қоқыстан тазартуы, аулаларды абаттандыруы тиіс. Биыл тазалық айлығы шеңберінде аймағымызға 30 мың дана қарағай, екпе көшеті мен 960 дана шырша, қайын, шетен ағаштарын қайта отырғызу көзделген. Бұл туралы журналистермен өткен баспасөз конференциясында қаладық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшысы Қанат Мүскенов мәлімдеді. Сенбіліктерге 90-ға тарта көлік құралымен 723 ұйым мен кәсіпорынның 25 мыңға жуық адамын жұмылдыру көзделіп отыр. 30 мың дана қарағай, екпе, көшеті отырғызылады. Одан бөлек кесілген және зақымданған ағаштардың орнына қайтадан 1960 дана ағаш отырғызылмақ. Бұл көбіне шырша, қайын, шетен ағаштары отырғызылатын орындар белгіленді. Сенбіліктер барысында рұқсат етілмеген жерге төгілген күл-қоқыстарды сыртқа шығару жұмыстарына баса назар аударылмақ. Ол үшін арнайы техникалар жұмылдырылады, дейді бөлім басшысы. Мұндай проблемалық учаскелерге әдеттегідей қала шеті, саяжай аумақтары жатқызылады. Бәсеке бар жерде нәтижелі жұмыс бар. Сондықтан Екібастұз Лайф қалалық интернет порталы конкурс жариялап отыр. Байқау шарттарына сәйкес әрбір екібастұздық Инстаграм парақшасына сенбілікке дейін және сенбілік кейінгі өз аумағын фотоға түсіріп жіберу тиіс. Ең үздік деп танылған фото авторы ақшалай жүлдеге ие болады. Одан бөлек қаладық тұрғын үй инспекциясы да биыл таза аула, таза подъезд сынды тұрғындар арасында байқау жариялап отыр. Бүгінде ең белсенді пысықайларды анықтайтын арнайы топ та құрылған. Топ мүшесіне депутаттар келеді, общественный организациялар келеді, қалалық, сосын біздің инспекционные специалисты говорят, хала бойнча совместно местные полицейские службы барса топта, так это даже живой сектор не давал МЖД, сон представитель КСКА представитель армян совместно жұмыстар жүргізіватыр қазір. Қоқыстарды рұқсат етілмеген жерге тастап, қаланың тазалығына кір келтіретін азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылады, дейді қаламыздың тәртіп сақшылары. Бірінші рет жеке тұлғаларға ескерту айтылады, екінші рет әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл саламыз. Ал заңды тұлғаларға 30 айлық есептік көрсеткіштен бастап 40 айлық есептік көрсеткішке дейінгі көлемде айыппұл салынады. Сенбіліктің өтуіне жауапты құзырлы орган басшылары барлық қала тұрғындарын тазалық айлығына белсенді түрде қатысуға шақырды. Сондықтан туған қаламыздың тазарып, көркеюіне барлығымыз бір кісідей жұмыла атсалысайық. Инара Бенова, Геннадий Драбец, арнайы жаңалықтар үшін.